Қайырлы күн 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының workbook'ын түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде бүгін 31-32 беттерді талқылайтын боламыз. Ендеше сабақты бастаймыз. Яғни бізде World of Work, жұмыс, яғни мамандық тақырыбында сабақ өткен болады бізде. Ендеше 4-ші жаттығу exercise 4 match the questions to answers, яғни сұрақтар мен жауаптарды сәйкестендіруіміз керек. Біріншісінде what is that дейді. Мынау не дейді, иә? Яғни бұл it's Сухраб's костюм. Бұл Сухрабтың костюмы дейді. He works as a mascot for Барис Астана. Ол Барис Астана командасының маскот дегеніміз бір белгілі бір персонажы болады, иә? Сондай персонажы болып жұмыс жасайды дейді. Екінші, how old are you? Сен қаншадасың дейді. Яғни бұл сұраққа жауап береміз. D. I'm 11 years old. Мен 11 жастамын. Үшінші, who is he? Ол кім дейді. Яғни ол е жауап болады. His name is Russell. Оның есімі Russell дейді. Төртінші, when is your birthday? Оның туған күні қашан? Оның туған күні, яғни my birthday is on October. Менің туған күнім октябрьде, яғни қазан айында. What kind of job does your brother do? Сенің ағаң не жұмыс жасайды дейді. He is a pizza delivery boy. Ол пицца жеткізуші дейді, иә. Where is she from? Ол қайдан дейді, иә. Where is she from? Яғни B болады жауабы. She is from Алматы. Ол Алматыдан дейді. Келесі 5-ші жаттығу exercise 5 fill in the gaps with what, where and how. What пен where'ді екі рет қолдана аламыз. Яғни бұл жерде hello дейді. What's your name? Сәлем, сен есімің кім дейді. My name is Айдай. Менің есімім Айдай дейді. Nice to meet you, Айдай. Сен мен танысқаныма қуаныштымын, Айдай дейді. Енді екіншісінде where are you from? Сен қайдансың? I'm from Көкшетау. Мен Көкшетаудамын. How old are you? Үште, яғни how болады. Сен жасың нешеде дейді. I'm 21. Мен 21-демін дейді. Төртінші, what kind of work do you do? Сен қандай жұмыспен айналысасың дейді. I'm chef. Мен шеф-повармын дейді. Бесінші, where do you work? Сен қайда жұмыс жасайсың дейді. At a restaurant in Астана. Астанадағы ресторанда жұмыс жасаймын дейді. Келесі 6-шы exercise 6 have to or don't have to. Яғни have to дегеніміз бұл бір нәрсені істеуге міндеттілік, яғни міндетті болып табылады, иә. Complete the sentences with the correct form of have to or don't have to. Яғни have to'ды или don't have to'ды қоюымыз керек. Бірінші, do we have to pose for pictures? Firefighters have to be careful at work. Өрт сөндірушілер жұмыста абай болу керек дейді. Үшінші, Сәуле have to work shifts. She is a hairdresser. Төртінші, do you have to doesn't have болады екен үшіншісінде. Төртте, do you have to wear a costume at work? Сен жұмыста костюм киюге міндеттісің ба дейді, я кию керек па саған дейді. Төртінші, police officers sometimes have to work shifts. Алтыншы, Қанат has to wear a suit and tie. He never wears jeans. Жетінші, does Azad have to start work at 6 a.m. Сегізінші, do they have to work full time? Яғни осылай сұрақтарды құрастырып шығамыз оқушылар. Келесі 7-ші жаттығу exercise 7 Гүлнар is a cashier. Гүлнар кассир дейді. Look at the list and write what she has to do or doesn't have to. Яғни ол не істеу керек, не істемеу керек, соны жаз дейді, иә. Яғни бізде мында берілген екен. Бұл жерде жазамыз Гүлнар has to get up at 7:30. Яғни Гүлнар 7:30-да тұру керек. Және Гүлнар doesn't have to be creative. Ол креативні болмау керек, болуға міндетті емес. Гүлнар has to make money and give change. Гүлнар ақшаларды сақтау керек және оны қайтару керек, яғни сдача қайтару керек. Гүлнар has to be friendly and enthusiastic. Гүлнар doesn't have to be brave. Гүлнар doesn't have to work long hours. Гүлнар ұзақ уақыт жұмыс жасау тиіс емес дейді. Гүлнар has to work 9 till 5. Гүлнар has to be polite to customers. Гүлнар doesn't have to check financial records. Гүлнар doesn't have to work on Saturdays. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8 think of someone you know. Яғни сен өзің білетін біреуді ойла дейді.
Write 5 things they have to or don't have to at work. Яғни ол жұмыста не істеу керек, не істемеуге болады, соны жаз дейді, иә. My father is a police officer. Мен мысал ретінде алдым, менің әкем полиция офицері деп. He has to protect people. Ол адамдарды қорғау керек. He has to be careful because he has got a dangerous job. Ол абай болу керек, себебі оның жұмысы қауіпті. He doesn't have to work long hours. Ол көп уақыт жұмыс істеуге тиіс емес дейді. But he sometimes has to work shifts. Кейде оның жұмысы көп болады. He doesn't have to wear suit and tie at work. Ол кейде ол жұмыста костюммен кепка киюге болмайды дейді, кимеу керек дейді. But he has to wear special clothes. Бірақ ол жұмыста олар арнайы киім киеді дейді, иә. Келесі 31 бет, бірінші жаттығу reading дейді. Яғни оқылым бөлімі екен. Read the text and answer the questions. Текст оқы және сұрақтарға жауап бер дейді. This is Dmitry Shomko. Бұл Dmitry Shomko дейді. He is a very busy man, but he hasn't got an ordinary job. Ол сондай busy деген бос емес адам дейді. But he hasn't got an ordinary job. Оның бірақ белгілі бір жұмысы жоқ дейді. Dmitry is a professional footballer. Ол профессиональный футболист дейді. Dmitry is from Ekibastuz in Kazakhstan and he plays football for football command Астана. Яғни ол Екібастұздан Қазақстандағы және ол Астана футбол командасында ойнайды дейді. He wears a yellow shirt with blue strips, яғни ол көк сары футболка киеді, көк сызықтарымен дейді. And his number is 77. Оның саны номері 77 дейді. He plays in matches all over Europe and he also plays for the national football team of Kazakhstan. Яғни ол Еуропа матчтарында ойнаған, және де ол сонымен қатар Қазақстанның ұлттық құрамасында да ойнайды дейді. For these matches he wears a blue and a white shirt. For these matches ол бұл матчтарда киеді дейді, көк және ақ футболкалар дейді. Some people think professional footballers work part-time, but for Dmitry football is a full-time job. He has to keep fit and he practices with his team at their home ground. Яғни ол арық болу керек, және де ол үйінде өзінің командасымен дайындалады дейді. Астана аренада деген. Dmitry is hard working and he trains for many hours every day. Dmitry сондай hard working деген өте беріліп жұмыс жасайды дейді, беріліп істейді барлығын дейді, және де ол өте көп уақыт дайындалады дейді, күнде өте көп уақыт дайындалады. Even кейде when he doesn't have to play in a match. Кейде ол матчтарда ойнамайды. The weather in Astana is sometimes very cold. Астананың ауа райы сондай суық, so winter training sessions are tiring and difficult. Қыстық тренировкалары олардың өте қиын және шаршаңқы болады дейді. But Dmitry doesn't mind. Бірақ Dmitry оған қарамайды дейді. He loves his job. Ол өзінің жұмысын жақсы көреді. And he loves seeing the faces of his fans. Және ол өзінің фанаттарының қуанған түрін көргісі келеді. Яғни when he scores a goal. Яғни ол гол соғуға қатты асығып тұрады дейді. Барынша гол соққысы келеді. Енді осының астына сұрақтарға жауап береміз. Бірінші, what is Dmitry Shomko's job? Dmitry Shomkoның жұмысы қандай дейді. He's a professional football player. Яғни ол профессиональный футболист деп жауап береміз. Екінші, where is Dmitry from? Ол қайдан дейді. He is from Ekibastuz, Kazakhstan. What teams does Dmitry play for? Ол қандай командаларда ойнайды? Яғни Астана және де ұлттық құрамада ойнайды деді. Төртіншісі, where does Dmitry practice football? Ол қайда тренироваться етеді? Яғни ол Астана аренада, иә. Екінші, read the text and marks the sentences true or false or doesn't say. True or false білеміз, иә, дұрыс емес, және doesn't say деген ол туралы мәтінде айтылмаған деген сөз. Бірінші, Dmitry plays football for two different teams. Яғни Дмитрий екі түрлі командада ойнайды. Бұл true, яғни Астана командасында және ұлттық құрамада ойнайды. Екіншісі, he wears a yellow shirt. Ол киеді сары футболка, яғни ол дұрыс true. His number is 77. Оның саны 77, яғни ол да дұрыс true. Dmitry only plays football matches in Kazakhstan. Ол тек қазақстандық матчтарда ойнаған дейді. It's false. Ол неде де ойнаған, Еуропада да ойнаған. Dmitry works part-time. It's false. He does extra training when he has to play in a match.
яғни it doesn't say, бұл туралы айтылмаған. He doesn't train in winter, ол қыста тренировка жасамайды, яғни false, ол қыста да оған қарамай, суықтығына қарамай тренировка жасайды. 8-шісі, Dmitry enjoys making his fans happy. Дмитрий оның фанаттарын қуантқаннан ләззат алады дейді, яғни it's false, true. Келесі 3-ші жаттығу. In pairs, take turns asking and answering the questions below. Pretend you are Dmitry Шомко. Яғни сен Дмитрий Шомкомен кездесіп отқандай сұхбат алғандай бол дейді. Use the text in exercise 1. Бірінші жаттығудағы мәліметтерді қолдан дейді. Яғни бұл жаттығуда I'm from Екібастұз, Қазақстан. Ол Дмитрий Шомко сұхбат беріп отырғандай жазуымыз керек. What kind of job do you do? Сен қандай жұмыспен айналысасың дейді. I'm a professional footballer. What teams do you play for? Яғни дәл осы жаттығудың жауаптарын жазып аламыз оқушылар. Оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.